4 ірі гуманитарлық ұйым Ауғанстандағы қызметін тоқтатты. 180-ден астам үкіметтік емес ұйымдар да бұл елдегі кеңселерін жауып кетіп жатыр. Тәліптер әйелдерге жұмыс істеуге тыйым салған соң халықаралық ұйымдар елден аттонын ала қашты. Экономика министрлігі әйелдер жұмыс орнында хиджаб кию ережесін бұзды деп оларды қызметтен толық шеттетті. Өткен аптаның басында қыздарға университетте оқуға тыйым салғаннан еске саламыз. Ол кезде де киім кию ережесі бұзылды деген. Алайда тәліптердің қайтар түрі жоқ. Мәселен, Кабулде қауіпсіздік шаралары күшейтіліп, көшелерде бақылау өткізу пункттері ашылды. Бұрын техника, құқықтық тәртіп күштерінің қарулы өкілдері де көбейді. Сонымен қатар халықаралық агенттіктер азық-түлік және экономикалық дағдарыс жағдайында мұндай келіспеушіліктер Ауған экономикасына тек кері әсерін тигізеді деп отыр.